Жыл басынан бері елде дүниеге келген 8 сәбиге Қасым Жомарт есімі берілген. Ал былтыр президентпен аттас 19 бала тіркелген. Әділет министрлігінің ақпаратына сай, 1,5 жылда барлығы 27 нәресте Қасым Жомарт деп атанған. Айта кетейік, 2019 жылы 41 балаға Нұрсұлтан есімі берілген еді. Қазір қоғамда балаға ерекше ат қою сәнге айналып барады. Екі есімді біріктіріп қоятын жағдайлар да аз емес. Мысалы, Қазақстанда Бауыржан Момыш, Нұраби Наз, Эва Арабелла, Бобырбек, Дильноза Лидия, Жаным Сол, Зидан, Диего Марадона, Лионель Месси сынды есімдер де бар.